Ты они были маленькие. Ну, теперь они выросли, вот такие. Когда они сажали, о чем сажали, еще не было вот этого хозяина здесь. О чем вы говорите? Жалдамалы жұмысшылар камераны көре сала әрекеттерін дереу тоқтатты да кафе иесінің нұсқауымен саймандарын көлікке тией бастады. Кафені жалға алып отырған кәсіпкердің айтуы бойынша ағаш қиюға рұқсаттары бар. Бізге тиісті мекеме берді деп күмәнді құжаттардың көшірмесін ұсынды. Нас совершенно ни с какой стороны не видно. Біріншіден, біз ешқандай жерден көрінбейміз. Екіншіден, мекеменің қожайыны мұнда ағаш екпеңіздерші деп өтінген. Ол кезде ағаштар кішкентай болатын. Ал қазір қарағайлар өсті. Биік ағаштар біздің кафені жауып тұрады. Кафе жолдың арғы жерінен жақсы көрінсін деп, біз оларды 2 метрге әрі қарай қайта отырғызып жатырмыз. Жиналған наразы жұрт болса, 96 жылдан бері өзіміз күтім жасап өсірдік. Ағаштар сау күйінде, еш зияны жоқ. Ал енді өз қамын ойлаған кәсіпкерлер біздің еңбегімізді зая кетіріп, жасыл желектерді жоймақшы дейді. Өзіміз ағаштарды отырғызып өсірдік. Қазір қарағалар 2-3 қабаттағы үйлерге дейін бой көтерді. Әлбетте біз үшін ағаштар обал. Қайта отырғызылған қарағайлардың өмір сүру екі талай. Кафе атауы жақсы көрінсін деп ағаштарды өлтіруге болмайды ғой. Қарағайлар қайта отырғызғанды қабылдамайды. Кәсіпкер тұрғындармен ымыраға келуге тырысып бақты. Маған рұқсат етілген 4 ағашты емес, 2 ағашты ғана қайта отырғызып, кафенің көзге түсуіне көмектессеңіздер, пәтерлердің кіреберістеріне шағын жөндеу немесе балалар алаңын жасауға уәде беремін деп шырылдады. Мұндай коммерциялық ұсынысты халық қабылдамай отыр. Гаухар Омарбек, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.